Қазақ романтиадасы 2016 Шымкентте романс орындаушыларының аймақтық байқауы қалай өтті? Кімдер қатысты? Жеңімпазы кім? Сауалдардың жауабын алдағы бейнематериалдан табаласыздар. Астанадағы ұлттық сурет галереясында Қырғыз Республикасының суретшісі Бузурманқұлы Мырзалиевтің «Махаббат сыры» атты жеке көрмесі ашылды. Жамбыл облыстық қазақ драма театрында Болат Ұзақовтың идеясына жазылған жандауы спектаклі қойылды. Қалеке театрында Мұхтар Әуезовтің «Қараш-қараш» оқиғасы қойылды. Әлеуметтік драма жайлы бірер сәттерден соң. Қазақ романсиадасы романс орындаушыларының дәстүрлі байқауы күнгейде осымен 19-шы рет ұйымдастырылып отыр. Биыл аймақтық өнер бәсекесіне Өзбекстан, Қырғызстан мен еліміздің өзге де өңірлерінен 40-қа жуық үміткер жолдама алған. Мен Қырғызстанның астанасы Бішкек қаласынан келдім. Қазір тыңдарманға Сергей Рахманиновтың «Весенние воды» классикалық туындысын тарту еттім. Мойындаймын, көптің алдында үлкен қобалжуды сезіндім. Бірақ сахна төріне көтерілгенде, көз алдыма тәуелсіз Қазақстанның кең даласы, көркем табиғат елестеді. Халықаралық деңгейде өрбіген өнер жарысында қатысушылардың қабілеттарын Ресей Федерациясының еңбек сіңірген өнер қайраткері Галина Преображенская төрайымдық еткен топ бағалады. Қазылар алқасының құрамынан Қазақстан және Татарстан Республикасының халық әртісі Нұржамал Үсенбаева және Қырғызстан Республикасының халық әртісі Керімқұл Орызбаев сынды мәдениет майталмандары табылды. Ал байқаудың шарты бойынша үміткерлердің романстарды шебер орындауы ғана емес, жас ерекшелігі де ерекше Сайысқа 17 мен 27 жас аралығындағы тек жас таланттар қатысуы міндеттелді. Бірақ менің өнерге қиянат жасауға хақым жоқ. Сондықтан биыл 3-1-де 16 жастағы өнерпазда үміткерлердің сапына енді. Бұл тарихи сәт. Сонымен Бекзат өнердің биігі романсиада орындаушыларының байқауында 3-ші орында Қырғызстаннан келген Сырғақ Асанақұлов, Өзбекстанның өнерпазы Аламбай Кәрімбаев пен отандасымыз Алматының аруы Ақбота Серікболова иемденді. Жүлделі 2-ші орын көршілес Бішкек қаласынан бұрылған Худжаназар Жұмаев пен астаналық Айгерім Аманжолова және шымкенттік Айдос Иманжаппаровқа бұйырды. 1-ші орында Қырғызстан мемлекетінің үмітін арқалай келген Ұлан Асамудинов пен елордалық Азат Тұранел өзара бөлісті. Ал бастысы бас жүлдені Ташкенттің таланты Бекзат Тавронов жеңіп алды. Счастливый день для меня вообще. Бұл сәт мен үшін бақытқа толы. Өте қуаныштымын. Жеңіс оңай келген жоқ. Сайысқа санаулы күндер қалғанда уайымнан тіпті ұйқыдан қалдым. Дайындалдым. Қуантарлығы еңбегім еш кетпеді. Ал бас жүлдені жеңіп алуымның құпиясы әрдайым шығарманы дұрыс таңдай білуімде. Мәселен, жарыстың екінші кезеңінде қайырмасы көңілді, ерекше ырғақпен айтылатын. Белеуге де икемді, көрерменді ә дегеннен-ақ баурап алатын әрі дауыстың кең диапазонын ұтымды көрсететін көне романсты айттым. Айта өтетін ақпар, Қазақ романсиадасы 2016 өнер сайысының жеңімпазы енді Мәскеуде 90 айында өтетін дүниежүзілік романс орындаушыларының қорытынды байқауына жолдама алды. Мөлдір Бекеева, мәдениетке саяхат, Шымкенттен. Талас орманы қырғыз суретшісінің туып өскен жері. Ал ғашықтық сезімін мынадай керемет суретпен бейнелеген, себебі оның музасы, оның жары. Сондықтан да ол бар туындысын жарына арнап салады. Бузурманқұл Мырзалиев қазақ қызымен шаңырақ көтеріп 5 баланы тәрбиелеп өсірді. Ол қызынан 4 немересі бар. Тағдырлары өнер жолында тоғысқан отбасы ерекше ережелерді ұстанады. 5 сағаттан артық ұйықтамайды. Спорттық жаттығуларға көп көңіл бөледі. Жұбайымда шығармашылықты сүйетін жан. Біз осындай көрмеде танысқанбыз. Отбасымызбен суретшіміз. Сондай-ақ барлығымыз спортпен айналысамыз. Интернетті көп қолданбауға тырысамыз. Бар уақытымызды өнер мен спортқа арнап жүрміз. Суретшінің 200-ден астам туындысы бар. Бұл көрмеге 20-ға жуық картинасына келіпті. Оның ішінде ерекше мәнердегі композиция, пейзаж, натюрморт, портреттер де бар. Көпшілік назарына ұсынылған туындыларда табиғаттың әсем көрінісі көбірек бейнеленген. Екі туыс елдің салт-дәстүрі, біздің халықтың тұрмысы бәрі өте ұқсас. Біздің өнерімізді, қолданбалы өнеріміз әсіресе өте ұқсас. Сонымен бұл көрме бізге өте ыстық. Өзіміздің туысқанымыз, туған бауырымыз келген сияқты біз қуанып жатырмыз.
жатырмыз. Адам 300 жыл өмір сүре алады. Мен оның құпиясын таптым, дейді суретші. Болашақта ұзақ өмір сүрудің жолдарын арнайы кітап етіп шығармақ. Алпысқа алқымдаса да, бойындағы бұла күші көрмеге келушілерді қайран қалдырды. Шаолинь бағытында өз шебер екен, арнайы сабақ алған екен. Демек, суретшінің бойындағы тағы бір қасиет, қосымша спортқа деген. Ол бір өте жақсы қасиет. Мен де со спортқа жақындап, со спортты қызық көріп жүрмін соңғы кезде. Және өнер адамына, ер адамға 8 өнерде аз. Көрмеге келушілер қырғыз суретшісінің шығармашылығымен жан жақты танысты. Өмір сүру қағидасына да қанық болды. Бүгінгі көрмеден Бузурманқұл Мырзалиевтің суретке деген ынтасын байқадық. Дегенмен суретшінің бұдан бөлек бізбен сіз білмейтін қырлары да жетерлік. Ол жырда жазады, суретте салады, спортпен де айналысады. Камила Маулен, Мәдениетке саяхат, Астана. Бүгінде қоғамдық дертке айналған қасіреттердің бірі нашақорлық. Бірқатар жастар есірткіге тәуелді болып бара жатқандығы көпшілікті алаңдатады. Міне сол себепті де трагедиялық драманың авторы Болат Ұзақов жандауа спектаклі арқылы өскелең ұрпаққа оның зардаптары мен кері әсері жайында ойландыратын тәрбиелік мәні зор туындыны ұсынды. Бір бүтін отбасы, ұрпақ жалғастырар, ұлы мен үлдемен бүлдеге орап өсірген қызы бар. Бой жеткен ару құрсақ көтере некесін бұлса, үміт артқан балалары есіркіге салынып болашағына балта шабады. Қойылым ең алғаш 2007 жылы сахналанған. Әртістер 10 жылға жуық уақыт өтсе де аталмыш туынды әлі де сұранысқа ие екенін айтады. Бұл спектакльге деген сұраныстар өте көп болып тұрады, өйткені тәрбиелік жағынан қазір мынау жастар қауымы, жастар жағынан нашақорлыққа жаңағы анаша тартуға жалпы бейін болып келіп жатыр. Кішкене сахнадан көр, бой түзесін. Қойылымның режиссері елімізге танымал Қуандық Қасым пағамыз. Трагедиялық драманың соңы шынымен де трагедиямен аяқталады. Есіркіге салынған жігіт ақыры көз жұмып тынады. Артынан орнын басатын ізбасарлары емес, үлкен көлемде қарызы ғана қалды. Жастықтың буымен желігіп жүріп, қисық жолға түсіп кетпес үшін мұндай көріністерден ой түю керек ақ. Ақбота Қайнар, Мәдениетке саяхат, Тараздан. Қараш-қараш жоқиғасында қазақ ауылындағы әлеуметтік теңсіздік суреттеледі. Онда Бақтығұл мен Тектіғұлдың байлардан көрген азапты тағдыры баяндалады. Ал кейбір дерек көздерінде повес Тұрар Рысқұловтың әкесі Рысқұлдың басынан өткен оқиғасы негізінде жазылған делінеді. Осылайша драма зарылаған ананың ұлы Тектіғұлды жоқтауынан басталады. Осы сәттен бастап Бақтығұл інісінің кегін қайтару жолына түседі. Қазақ дамуындағы сол кездегі үлкен бір қилы кезең көп болды ғой қазақ басында. Сол қилы кезеңдердің бір кезеңін қамтитын үлкен оқиға. Қараш-қараш. Асуындағы бұл да сонда қазақтың тарихы. Қазақ дамуындағы тарихты, қазақтың қазақ болып қалыптасуының бір кезеңі. Жараспай болыс, бай, күрделі бейне, жағымсыз кейіпкер деген шектеулі тар шеңберге сыймайды. Оның өз жұртыма бұйырмады, өз жерім деп. Құсадан у жұтуы қазақ халқы Низам заманына іліккенде әсіре ушығып кеткен дейді театр актері. Халықты аялап отырған байларды жау көрдік. Халықтың санасына солай сіңірді. Бүкіл байларды елден қуды. Халыққа жек көрініш тығылды. Асырап отырған әр ру, әр елдің, әр аумақтың, әр ауданның өздерінің үлкен-үлкен байлары болған. Сол халықтың жетімін жылатпай, жесірін жылатпай, жетімін жылатпай отырған. Белгілі жазушы Қалихан Сқақов Қараш-қараш оқиғасы негізінде әлеуметтік драма жазды. Ал пьесаның қоюшы режиссері Әлімбек Оразбеков осыдан бір жыл бұрын Қуанышбаев театры шығарманы алғаш көрерменге ұсынғанын айтты. Ресей өкілі келіп, біздің мұнайды сол кезден ақ білген ғой, енді ағылшындарға басып кеткен екен. Оны кімнің Ресейдің промышленне келіп, сол жерден өзімше байлыққа иемденемін деген кезде Жараспай Мырза біле тұра осының бәрін жібермейді. Ол жер үшін күреседі. Жазушы Бақтығұлдың тағдырын суреттей отырып, халықтың әділетсіздікке қарсы тұрар қайраты мен күш жігерін көрсеткен повестің басты идеясы да осы. Сағыныш Назар, Мәдениетке саяхат, Астанадан.